Ал батыс Қазақстан облысында 3 жылда ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында 50 нысан салынады. Былтыр 12 амбулатория мен фельдшерлік акушерлік пункт пайдалануға берілсе, биыл 24 медициналық нысан қолданысқа тапсырылады. Республика күні қарсаңында Қарағанды ауылында жаңа ФАП ашылды. Ғимараттағы гинекология және физиотерапия кабинеті зарарсыздандыру және емшара бөлмесі заманауи құрылғылармен жабдықталған. Бұрын тұрғындар анализ тапсырып, сырқат сырын анықтау үшін аудан орталығына сабылатын болса, енді қашықта отырып-ақ ем тағайындай аламыз, дейді мамандар. Біз бұл фельдшерлік пункттың ашылуын асыға күттік. Осы медициналық нысанның бой көтеруіне атсалысқан барша жанға алғыс айтамыз. Сонымен қатар ауылымызға жаңа санитарлық көлік берді. Оған да қуаныштымыз. Ұлттық жоба бойынша 7 нысан көзделген. Соның бір нысан дәрігерлік амбулаторияда былтыр ашқан боламыз. Биыл біздерге 6 нысан салыну керек. Ерекшеліктері бұрынғы фельдшерлік акушерлік пункттарда болмаған жаңағы компьютерный томография КТГ аппарат деп айтамыз. Біздер оны жаңағы жүкті әйелдің ішіндегі баланың жүрек соғысын жағдайын байқауға болатын аппарат. Сонымен қатар электрокардиограф деген аппарат бар. Телемедицинамен қосылған